Медицина қызметкерлеріне вакцинаның екінші компоненті егіліп жатыр. Ал екпенің кезекті дозасы елге жеткізілген соң мұғалімдер мен полиция қызметкерлерін вакцинациялау басталады. Бірақ инфекционист дәрігерлер екпе салар алдында ПТР анықтамасын міндеттеуді ұсынып отыр. Адам өзінің коронавирустық инфекцияның бес симптомы формасымен ауырғанын қалай біледі? Сондықтан міндетті түрде вакцинаның алдында ПЦР анализін тапсыру қажет деп айтамын. Және ПЦР анализін тапсырғаннан кейін екі күн аралығында вакцина алғандар дұрыс. Өйткені коронавирустық инфекцияның инкубациялық кезеңі екі күннен аз болмайды.